Жалғастырайық. Павлодар облысында ең ірі мал бордақылау алаңы салынып жатыр. Оның өндірістік қуаттылығы 10 мың бас ірі қараны ұстауға мүмкіндік береді. Жобаның 60% Қазагро желісімен қаржыландырылған. Холдингтің Қазагро қаржы еншілес компаниясы шаруашылыққа 3 миллиард теңгеден астам жеңілдетілген несие беріп отыр. Компанияның биылғы инвестициялық бағдарламасы аясында республика көлемінде дәл осындай 5 жоба жүзеге асуда. Шарбақты аудандағы Абай жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің базасында еліміз бойынша ең ірі мал бордақылау алаңының жобасы аяқталуға жақын. Межеленген 10 мың бастың қазір 7 мың алынған. Ет сүт бағытындағы сементаль, ангус және герафорд тұқымдар өңірге бейімделіп келеді. Олардың әрбірінің салмағы 450 келіден асып жығылады. Біз мал азығының аса құнарлы болуына мән береміз. Сүрленген шөп, пішен дайындап алдық. Құнарланған азық, оның ішінде арпа мен бидай бұршақта ұсақталған түрінде береміз. Жобаның мақсаты айына кем дегенде 1,5 мың тонна ет беру. Ең алдымен ішкі нарық сұранысын жабамыз. Келешекте сапалы өнімді шетелдерге экспортқа шығаруды жоспарлап отырмыз. 2011 жылы Қазақстанға өнімділігі жоғары 50 мың бас асыл тұқымды ірі қара келінді. Олардың 37 мыңы Қазагро холдингінің қаржысына алынған. Ал сыбаға бағдарламасының аясында бөлінген қаржыға қосымша тағы 200 мың бас алынды. Шаруашылықтардың нәтижелерінен Қазагро қаржы арқылы мал шаруашылығын несиелендірудің қаншалықты тиімді екенін көруге болады. Қазақстан Республикасының ұлттық қорынан инвестициялық бағдарламаға бөлінетін қаржының сияқылық мөлшері жылдық көрсеткішке шаққанда 6%-дан келеді. Негізгі сома және сияқылық мөлшерлемеге 2 жылға жеңілдіктер қарастырылады. Биыл Қазагро ауыл шаруашылығын несиелендірудің жаңа түрлерін енгізді. Инвестициялық бағдарлама шеңберінде сүт фермалары, қой және жылқы шаруашылығын дамыту қолға алынды. Республика бойынша кең көлемде мал жайылымдарын құрудың инфрақұрылымы жүріп жатыр. Қарлығаш Қасиетова, Арман Якубов, Алексей Семеницкий, Павлодар облысы.